Саламатсыздар ма оқушылар, 9 сынып алгебра кітабының 1-27 сетін шығарамыз. Бізге теңдеулер жүйесін шешіңдер делінген. Олай болса біз 1-ші сетті шығару үшін 2-ші теңдікте мен x-ті тауып алайын. x-ті табатын болсам y-7 болады. Осы тапқан x-ті мен қайтемін 1-ші теңдеудегі x-тің орнына қоямыз. Ендеше кеттік, x квадрат дейді, y-7-нің квадраты болады. Қосылған 3. x-тің орнына қоямыз, y-7-ні азайтамыз, y квадрат қосылған 2, x-тің орнына қоямыз, y-7, азайтамыз, 5 y тең болады, -64. Бұл енді формула бойынша жазатын болсақ, біз мына жерге y-тің квадраты деп жазамыз, азайтамыз, 7 мен y-ті бөлеміз, 7 y еселейміз, 14 y болады, қосылған 7-нің квадраты 49, қосылған 3 y пен y-ті көбейтіп жақшаны ашамыз, 3 y-тің квадраты болады, азайтамыз, 3 y пен 7-ні көбейтеміз, 21 y болады, азайтамыз, y квадрат қосылған 2 мен y-ті көбейтеміз, 2 y азайтамыз, 2 мен 7-ні көбейтеміз, 14 азайтамыз, 5 y 64-ті келесі жағына өткізсем, +64 тең болады, 0. Ал енді ұқсас мүшелерін біріктірейік. Y квадрат пен y квадрат қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. Бізде қалғаны 3 y квадрат. Келесі y-терді біріктіретін болсақ, мына жерде -14 y бар екен, иә? -21 y бар екен. Сонда екеуін біріктірсек, -35 y болады. Тағы мына жерде -5 y бар, -40 y болды. Тағы да 2 y бар. Бұл қосу. -40-қа 2-ні қосатын болса, -38 y болады. Келесі бос мүшелерін біріктіретін болсақ, вот мына жерде 49 бар. 49-дан 14-ті азайтатын болсақ, 35. 35-ке 64-ті қосамыз. 35-ке 64 қосам, 99. Қосылған 99 тең болады 0-ге. Вот енді қайтеміз, біз дискриминантын табамыз. Дискриминантын табу үшін формуласын жазатын болсақ, бұның квадраты азайтылған 4-асы тең. Бұл бізде -38. Ендеше -38-ді квадраттайық мына жерге. 38-ді 38-мен көбейтетін болсам, 1444. Дұрыс па екен, қайтадан бір тексеріп қалайын, әйтпесе есебіміз теріс болып кетеді. И азайтамыз, 4-ті көбейтеміз, а бізде 3 көбейтеміз, с бізде 99. Тең болады, 1444-ден азайтамыз, 4-пен көбейтеміз, 12, 12-ні 99-ден көбейтеміз, 1188. 1188. Енді біз не істейміз? 1444-тен азайтамыз 1188-ді. 1144-тен азайтамыз 1188-ді. Сонда бізде шығады 44. Яғни дискриминанты 44-ке тең. 44 бұл менде қайда шықты ғой деймін. Өйткені дискриминант 44 шықса біздің есебіміз шықпай қалады. Қайтадан шығарып көрейік. 1444-тен азайтамыз 1188-ді. 256. 256 екен, 256. Вот, енді біз y1-ді табатын болсақ, я, минус b қосылған дискриминант түбір бөлінген 2a деген формуламен жазамыз. Бұл бізде -38 формуланың минусмен +38 болады қосылған. Дискриминант бізде 256, түбір шығарсақ 16 болады. 2 көбейту a бізде 3. 38-ге 16-ны қосамыз. 54. 54-ті біз бөлеміз 256-ға, яғни 9 болады. Егерге күні табатын болсақ, дәл солай 38-ден біз қайтеміз 16-ны азайтамыз, е, 16-ға бөлеміз. 38-ден 16-ны азайтатын болсақ, 22, 22-ні 6-ға бөлсек, 11 бөлінген 6. Енді осыны қайтеміз, біз осы тапқан егерктерді мынау жердегі x-тің орнына қоямыз, е, вот мына жерге былай жазайын. x1-ді табатын болсақ, y бізде 9 шыққан, 9-дан 7 азайтсам 2. Келесі x2-ні табатын болсақ, 11 бөлінген 6 шықты. Одан азайтамыз біз нешені? 2-ні. Мына жерге ортақ бөлім берем 6-ны. 6 2 12 болады. Яғни 11-ден 12-ні азайтсам -1 бөлінген 6. 2 және де -6-1. Вот міне осындай 4 жауабы шығады екен.
Келесі бізде екінші есеп. Екінші есепті жазайық. Екі сазы айтылған егер қосу бір дейді. Мен қосу бірді теңдіктің келесі жағына өткіз. Минус бір деп осылай жазайын, я? Енді біз қайтеміз X-ті табамыз. Бірінші, екінші теңдіктен X-іміз тең болады. Y минус бір болады. Осы тапқан X-імізді бірінші теңдеуге қоямыз. Y минус бірдің квадраты қосылған 3Y квадрат. Азайтылған 4. Y минус 1. Азайтылған 5Y, азайтылған 8 тең болады 0-ге. Жақшаны ашып көбейтетін болсақ, Y-тің квадраты азайтамыз. 2Y қосылған 1, қосылған 3Y-тің квадраты азайтылған 4Y, қосылған 4, азайтамыз 5Y, азайтылған 8 тең болады 0-ге. Ұқсас мүшелерді біріктірейік. Y квадратқа 3Y квадратты қосамыз, 4Y квадрат болады. Минус 2Y. Минус 4Y, минус 6Y болады, и минус 5Y бар, минус 11Y болады. 1-ге 5, 4-ті қосамыз 5, 5-тен 8-ді азайтамыз 3. Осылай, енді дискриминантын табатын болсақ, бұның квадраты азайтылған 4 асы. Бұл бізде минус 11, минус 11-дің квадраты 121, азайтамыз 4, көбейтеміз а бізде 4, көбейтеміз с бізде минус 3. 121 қосамыз. Себебі 4-тің алдында минус бар, 3-тің алдында минус бар. Екеуі бізге бірігіп плюсті береді. 4, 4-тің 16, 16-ның 3-пен көбейтетін болсам, 48. 121-ге 48 қоссам, 169. Y1-ді табатын болсақ, минус бұл қосылған дискриминант түбір бөлінген 2. Бұл бізде минус 11, формуланың минус мен плюс 11 болады қосылған. Дискриминант бізде 169, түбір шығаратын болсақ 13, бөлінген 2, а. А бізде 4. 11-ге 13-ті қосамыз, 24, бөлінген 2, 4-тім 8. 24-ті 8-ге бөлетін болсам, 3. Келесі біз Y-ге 2-ні табайық. Y-гіміз бізде 11 азайтылған 13 болады, бөлінген 8 болады. Минус 2 бөлінген 8, яғни 4-те 1. Енді осы тапқан 3-пенен 4-те 1-ді қайтеміз. Мына жердегі Y-ге қоямыз, я? Y-тің орнына 3-ті қояйық, 3-тен 1-ді азайтамыз 2. Бұл бізде X 1-ге тең, X 1-іміз 2 болды. Келесі бізде X2-ні табатын болсақ, Y-іміз минус 4-те 1, минус 1. Минус 4-те 1 дегеніміз өзі минус 25, минус 1. Яғни минус 1-те 21. Вот осылай. Келесі бізде үшінші есеп. Төрт X-тің квадраты қосылған 5Y квадрат тең болады 16. X квадрат қосылған 5Y квадрат тең болады 25. Бұл жерде екінші теңдеуде мен x квадратты табатын болсам, 25 азайтылған 5y квадрат болады. Осыны бірінші теңдеуге қоямыз. 4 көбейту x квадраттың орнына қоямыз. 25 азайтылған 5y квадратты қосылған 5y квадрат тең болады 16. 4 пен 25-ті көбейтеміз 100. Азайтылған 4-ті 5-мен көбейтеміз 20y квадрат қосылған 5y квадрат тең болады 16. Минус 20-дан 5-ті қосамыз, минус 15Y квадрат болады. 100-ден 16-ын азайтсақ, 84 теңдіктің келесі жағына өткіземіз, минус 84. Y квадратты табатын болсақ, бізде шығады 84 бөлінген 15. Бұны біз 4-ке бөлетін болсақ, 21. 21 көбейту 4 болады, 81-ді осылай жасақ болады, 15 болады. Енді Y-ді табатын болсақ, 4-ті 4-ден шығарамыз, 2 болады, 2.